Әбу Насыр әл-Фарабидің нақыл сөздерін ұсынамыз. Ар-ождан алдындағы адалдық өз қадір қасиетіңе, ізгі іс әрекетіңе байланысты. Шыншылдық адалдықпен ағалас, өрге жүзген өнегелі ісімен, таңда адал дос өз теңінің ішінен. Білімді болу деген сөздің мағынасы, белгісіз нәрсені ашуға қабілетті болу деген ұғым. Білім жолына түскен жан күнделікті күйбің тіршілікті ойламау қажет. Шын білім, ақиқат, анық білім. Әбу Насыр әл-Фараби.